білген десең, ше, эфирде мен Нуриддин Бидосов. Армысыздар. Бүгінде ең көп тараған қылмыс түрі бұл ұрлық-қарлық. Қазақстанда жыл сайын бұған қатысты мыңдаған факты тіркеледі екен. Өз үйіңізді ұры-қардан сақтау үшін сауысқандай сақ болып, көп нәрседен хабардар болуға жет. Пәтер ұрыларынан қорғанудың жолдарын біз сіздерге бүгінгі хабарымызды айтатын боламыз. Қанша жерден оғаш көрінсе де, өз баспанаңызды үйде жоқ кезіңізде де ұрылардан қорғауыңыз керек. Сан соғып қалғаннан көрі пәтер ұрлығының алдын алған жөн. Ұрлықты кәсіп еткендер біздің көзімізге түсуді қаламайды. Сол секілді олардың назарын бізде өзімізге аудартпауымыз қажет. Көптен күткен демалысыма кетіп барамын. Екі аптаға шетелге бара жатырмын. Бірақ үйіме қалдыратын ешкім болмады. Гүлдеріме енді кім су құяды екен, кім қарайды екен оларға? Ең алдымен ешкімге сенуші болмаңыз. Тіпті такси жүргізушілеріне де оларға өз жоспарыңызды жайып салмаңыз. Себебі олардың кейбірі ұрыларға жөнсілтеп көмектесіп отырады. Үйіңізге такси шақыртарда оларға өз мекен жайыңызды айтқаныңызды естен шығармаңыз. Қылмыскерлердің 80%-ға жуығы ұрлық-қарлық көп болатын аудандарда тұрады. Сондықтан үйден қашан шығып, қашан кететініңізді, сатып алған дүниелеріңізбен қанша жалақы алатыныңызды ешкімге айта көрмеңіз. Өсек деген тез тарайды емес пе? Мұндай мәліметтерді балалар да жеткізіп баруы мүмкін. Олар қатар құрбыларының алдында сатып алынған заттармен жанұясының қаншалықты ауқатты екенін айтып мақтанады. Бұл ақпаратты жұрттың бәрі естіп, сосын ұрылардың да құлағына жетуі мүмкін. Балаңызға үйдегі жағдайды сыртқа шығармау, яғни үндемеу, алтынмен тең екенін ескертіңіз. Біз бұл теңеуді тікелей мағынада айтып тұрмыз. 2013 жылдың күзінде Астана қалалық ішкі істер департаментіне Нұрзия Тұрсынова есімді азаматшадан арыз келіп түсті. Оның пәтерінен 35 мың доллар мен жалпы құны 150 мың доллар болатын алтын бұйымдар ұрланған. Білмеймін, әлкімге шейін есіме түсі жүрегім тоқтап қалатын сиқатты. Жедел іздестіру жұмыстары барысында зардап шегушінің туысы Раушанның өзін-өзі біртүрлі ұстауы тергеушілердің назарына ілікті. Бойжеткен тергеу барысында абыржып, сұрақтарға жаңылыса жауап берді. Раушанның әпкесінің үйінде 4 жыл тұрғаны және оның азық-түлік дүкенінде жұмыс істегені анықталды. Ұрлық болардың алдында ол бір жігітпен танысып, оның жалдамалы пәтеріне бірге тұруға кетіп қалған екен. Бірде мен көлігіммен дүкенге барғанмын. Біреу маған мұқият қарағандай сиқатты болды. Бірақ мен көңіл бөлмедім оған. Мұқият жауап алудан кейін Раушан жігітінің әпкесінің қымбат көлігіне назар аударғанын айтып берді. Сол кезден бастап ол жұмысқа жоспар құрап, өміріміз күрт өзгереді деп Раушанның басын айналдырып алды. Тек бойжеткен әпкесінің пәтеріне кіру үшін оған көмектесуі керек болды. Асып сасқан қыз өзінің қалай сыбайлас болғанында байқамай қалды. Раушан оған үйдің жоспарын бүге-шігесіне дейін түсіндіріп, Нұрзия апаның ақшамен бағалы заттарды қайда сақтайтынын баяндап берді. Ал ұры болса, түн қараңғысында терезе арқылы үйге еніп, Нұрзия апаның бөлмесінің кілтін алады. Сосын ондағы құнды дүниелерді еш қиындықсыз алып кеткен. Бәп,
Алайда қылмыскерлер ақшаның бәрін жаратып үлгеріпті. Тек алтындар ғана аман екен. Бұл оқиғадан кейін Нұрзия апа ешкімге де сенуге болмайтыны туралы үлкен сабақ алды. Мен тәртіп сақшыларына табатынына сенбедім. Қолды болған затымды қолыма әкеп бергенде өте шынсыз қуандым. Оларға мен ризамын, рахметімді айтамын шексіз. Әрі қарай көретіндеріңіз, ұры қарылар өз құрбанынызыне бірнеше күн түсіп аңдиды. Абайлаңыз, сізде ұрылардың нысаны болуыңыз мүмкін. Жағдайыңыздың жақсы екенін бұлайша көрсетіп, ұрыларға көмектеспеңіз. Мейлі, үйіңіздің ішін алтынмен аптасаңыз да. Бірақ сырт қарағанда ел қатарлы өмір сүріп жатқандай болыңыз. Тіпті пошта жәшігіндегі хаттарда сіздің әлеуметтік жағдайыңыздан хабар береді. Қымбат журналдарды үйіңіздің емес, жұмыс орныңыздың мекен жайына жаздыртып алған дұрыс. Пошта жәшігі демекші, онда хаттар мен шоттардың жиналып қалмауына мән беріңіз. Әйтпесе ұрылар үйде адам жоқ екен деп қалуы мүмкін. Қылмысқа дайындықтың бір белгісі есіктегі көру тетіктерін қағазбен жабыстыру. Пәтер тонаушы кәсіби ұрылар алдымен нысанаға алған үйді бірнеше күн сырттай бақылап жүреді. Қожайындары қашан кетіп, қашан келетін де біліп алады. Көршілерге де телефон шалуы мүмкін. Телефон қоңырауына ешкім жауап бермесе, бұл да қауіпті. Алло. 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 Мыналар қызық екен. Көршілеріңізбен тату болыңыз. Әсіресе мұндайда үнемі үйдің алдында отыратын әжелер сенімді. Олар сіз жоқта баспанаңызға қарап та қояды. Сәлеметсіздер ме? Кішкене шуыл шықса немесе подъезде күдікті біреу жүрсе, оны көршілер міндетті түрде байқап қалады. Үйіңізден кетерде көршілеріңізден пәтеріңізге қарап қоюын өтініңіз. Ал егер сенетін болсаңыз, кілтті қалдырып кетіңіз. Бағалы заттарыңызды арнайы сақтайтын орындарға тапсырыңыз. Ең дұрысы, өзіңіз жоқта үйіңізге бір туысыңызды қалдырып кетіңіз. Мейлі, ол пәтеріңіздің ішін астан кестен қыла берсін, ештең етпейді. Бұл ұрылардың өптеп кеткенінен жақсы емес пе? Пәтер тонаушылардың өзіндік бақылайтын әдістері бар. Мәселен, есікке сіріңке немесе кішкентай жарнамалық қағаз жабыстырып кетеді. Сөйтіп келесі күні қайтадан бұл айласын тексеруге келеді. Егер бәрі орында тұрса, пәтерде ешкім жоқ деген сөз. Арагідік ұрылар үйлерге емін еркін кіреді. Салдыр салақ қамсыз қожайындар бар. Кейбірі терезе мен балконды, тіпті есікті де ашық-шашық қалдырып кетіп жатады. Бақтияр Ысқақов қоқысты төгіп өзінің пәтеріне келе жатты. Лифтіден шыға бергенде есігінің алдында еденде жатқан ер адамды көрді. Ол қолымен ішін ұстап, ыңырсып жатты. Мен оған келіп, жақындап, ойымды дымда болған жоқ, оны қал жағдайын сұрайын деп едім. Ол маған менің ішім ауырып атыр деп айтқан. Сосын мен оған өзімнің көмегімді ұсындым. Сізге дәрі-дәрмек керек пе, әлде жедел жәрдем шақырайын ба деген сияқты. Бақтияр жедел жәрдем шақырмақ болып еді, ол керек емес деп азарда безер болды. Мұндай жағдай жиі болады, тек таза ауаға шықсам болды деді. Сөйтті де Бақтиярдан сыртқа шығаруын өтінді. Кейін сол жігітті шығарып салғаннан кейін үйіме қайтып келген кезде, есігімді аша берген кезде сонда түсіндім. Бақтияр пәтеріне кіргенде, кіреберісте тұрған құжаттар салынған портфелінің жоғалып кеткенін байқады. Тек сол кезде ғана өзінің қоқыс төгуге шыққанда есікті жаппай кеткенін есіне түсті. Мен ол жігіттің неліктен іші ауырып, менің пәтерім алдында ішін ұстап отқанын түсіндім. Себебі мен үйге кірген кезде кіреберістегі тұрған портфелінің жоқтығын көрдім. Ол жігіт ол портфелдің ішінде ақша болды-ау деп ойлаған-ау деймін. Содан бері Бақтияр бір минутқа үйден шықса да, есікті құлыптап жүретін болды.
Ұрылардың жымысқы ойының жүзеге асуына кейде өзіміз көмектесіп жатамыз. Үйдің кілтін есік алдындағы кілемшенің астына немесе хат салатын жәшіктің ішіне салып кетеміз. Мен сіздерге құпия ретінде айтайын. Қылмыскерлер мұндай жерлерді түгелімен қарап шығу үшін өздерінің жас сыбайластарын жиі-жиі жұмсап отырады. Олар пәтер кілтін тапқанша подъезден подъезд қалдырмай бәрін тіміскілеп шығады. Дайындық жұмыстарынан кейін міне ұрылар сіздің де есігіңіздің алдына келді. Әр қарай не болмақ? Егер денелі болса, есікті сындырып кіруі мүмкін. Ал оған күштері жетпейтіндерше, бүгінде көпшілігіміздің үйімізде темір есіктер орнатылған. Бірақ бұл да мықты қорғаныс бола алмайды. Оны да түрлі құрылғылармен ашып алуға болады. Сондықтан есік сатып аларда қорғанысы мықтысына көңіл бөліңіз. Топсасы сыртқы жағында және топсасы ішкі жағында орналасқан есіктер бар. Ішкі жағында орналасқан топсасы бар есіктерден қандай артықшылықтары бар? Мысалы, қауіпсіздігі жағынан. Егер сіздің есігіңізді бұзбақ болса, бұл топсаларды шауып тастауға болады. Сондықтан есік таңдағанда қауіпсіз және сапалысы, топсасы іште орналасқан есіктерді таңдаған жөн. Ішкі топсалар міне, мынандай болып келеді. Осылар құрылысы бойынша өте қуатты әрі мықтылары. Ал егер топсасы сыртындағы есік таңдасаңыз, оның бүкіл периметрінде ағытып алуға төтеп беретін тетіктері болуы керек. Алайда бұл тұста тағы бір мәселені ескеру қажет. Қымбат есікке жұрттың көзі көп түсіп, назар аудартып тұрады. Негізі қылмыскерлер қалауы болып тұрса, қандай есікті болмасын ашып алады. Егер қымбат есік алуға ақшаңыз болса, онда ең сенімді нәрсе. Дабыл қақышқада қаржыңызды аямаңыз. Ол күзет қызметінің пультіне жалғанғандықтан, қауіп бола қалған кезде дереу хабар береді. Сөйтіп әпсетте үйіңізге полицейлер сау ете қалады. Күзет дабылдарын орнату тапсырса бүгінде көп. Өйткені бұл жүйе пәтерді қауіпсіздендіру үшін өте керек. Қауіпсіздік пайызы айтарлықтай жоғары. Тонау әрекеттер кездескенмен пәтер тонаулары іс жүзінде болмайды. Сонымен есігіңізді әбден бекемдедіңіз. Енді құлыпқа да мән беріңіз. Оның көп болуы қорғаныс сапалы болды деген сөз емес. Құлып біреу болу керек. Бүгінгінің ұрылары есікті бұзып кіруге көп әуреленбейді. Құлыпты дірелмен бұрғылап бұза салады. Дірелдің шуылына көршілердің назар аудара қоюы да екіталай. Сондықтан есік орнатарда бұрғылауға төтеп беретінін таңдаңыз. Мұнан өзге де оның құпиялары бар. Оны осы істің мамандары айтып берсін. Пәтерлердің есіктеріне мынандай құлыптар сатып алуға кеңес бермейміз. Мынандай құлыптың аты бұл кале деп аталады. Ұрлықшылар біріншіден кілтті таңдау арқылы ашалады. Мынандай бәрі осындай кілттердің түрлерін. Және бұны кілтпен арнайы бұзу кілттермен сындырып ашуға болады. Астана қаласының аумағындағы тұрғындарға мынандай құлыпты есіктерін орнатуды сұраймыз. Бұндай кілттің аты орыс тілімен айтқан кезде бабочка деп аталады. Енді көбелек түріндегі кілттер. Құлыпты біріншіден теру қылмыскерлерге, а екіншіден бұл жаңа есіктің ішінде корпусымен бірге орналасқан себебінен бұны сындыра алмайсыз ешқандай. Есік құлыптарының бәрін бүгінде сенімді деп айту қиын. Себебі кәсіби ұрылар бар болғаны жарты сағаттың ішінде оны ашып алады. Сондай-ақ жұрттың көзіне түсіп қалмас үшін құлыпты бұзуда көп әуреленбейді. Тағы бір кеңес. Отбасы мүшелерінің бірі үйдің кілтін жоғалтып алса, құлыпты дереу ауыстырыңыз. Біреулер оны әдейі ұрлауы мүмкін. Ал есігіңіздің кілт салатын жері аздап майысқан болса, немесе белгісіз бір сызықтар іздер пайда болса, онда ұрылар келгенде ойлай беріңіз. Олар есігіңізді ашып кіру үшін лайықты кілт іздеп көрген болуы мүмкін. Сондай-ақ кілтіңіз күнделікті ашып жүрген есікті дұрыстап аша алмай қалса, бұл да ойланатын дүние.
Терезеге арналған торды тек төменгі қабаттағылар ғана емес, жоғары қабатта тұратындарда орнатуы тиіс. Төмендегілерін терезе ұрылары мазаласа, ал жоғарыда тұратындарда шатырдан кіріп балкон арқылы үйге кіретін ұрылар тонап кетуі мүмкін. Ұрлықшылардың бұл түрін байқамай қаламыз, себебі әркес жоғарыға қарап жүрмейміз ғой. Қылмыскерлер пәтерлерге кірудің барлық жолдарын қолданады. Жаңадан салынған үйлердің ішінде лоджилар бар. Олар пәтер терезелерінің жанында орналасқан. Сөйтіп ұрылар өздерінің ептіліктеріне жүгініп, ортақ лоджилар арқылы пәтерлерге кіреді. Сонымен барлық тосқауылдардан өтіп, ұры пәтеріңізге кіріп алды делік. Бірден айтайын, ол біздің тығып қойған бағалы заттарымыздың қайда жатқан біледі. Ал біз олардың қайдан іздейтінін айтып береміз. Ұры қарылар ең алдымен шкафтардағы іш киімдерді іздей бастайды. Ақшаны мұндай заттардың ішіне тықпаңыз. Банкілер мен кітаптардың, көрпе мен унитаздың багына ақша тығу да абыройсыз іс. Ұрылар тоңазытқышты, киімдер мен қоқыс салынатын жәшіктерді, аспалы шамдардың қалпақтарымен, тіпті төсеніштермен едендегі линолеумның да астын қарап шығады. Олар перде ілінген карниздерді, желдеткіш шахтамен декоративті торлардың ойықтарында, жұмсақ орындықтардың аяқтарында көріп шығады. Ал жастықтардың ішінде ақшаның бар жоғын ине тығып тексереді. Сырт киімдердің қалтасы да назардан тыс қалмайды. Көптеген азаматтардың қателігі, олар ақшаны сақтау үшін түрлі құпия орындарды таңдайды. Алайда қылмыскерлер үшін олар табылмайтын құпия орындар жоқ. Ұрылардың едендегі линолеумдерді кескілеп, тоңазытқыштарды тіміскілеп, дәретханалар мен жуынатын бөлмелерді тексеріп, астан кестеңін шығарған жағдайлар болған. Көптеген ұрлықты кәсіби ұрылар емес, тұрғылықты мекені жоқ адамдар мен нашақорлар жасайды. Олар тек көзге түскен заттарды ғана алып кетеді. Сондықтан ондайларға азынаулақ тиын тебен тастап кетсеңіз де болады. Мұны көрген олар әрі қарай олжа іздеуге тырыспайды. Дегенмен әрбір үшінші ұрлықты өз ісінің мамандары жасайды. Қылмыстық топтардың құрамына көбінесе солтүстік аймақтардың тұрғындары кіреді. Олар Көкшетау, Петропавловск, Павлодар қалалары, сондай-ақ Астанада екібастұздың қылмыстық тобы белсенді. Қарағанды, бізге тамады елдерінен де қылмыстық топтар келеді. Мәселен, Грузия елінің тұрғындарынан құрылған қылмыстық топ. Тәжірибесі бар ұрылар үшін пәтерде қабырға ішіне орнатылған бос сейфті қойып кетуге болады. Оны тауып алып ашқанда ішінде ештеңе жоқ екенін көреді. Сөйтіп, әрі қарай іздестіру жұмыстарына уақыттары жетпей қалуы мүмкін. Жуынатын бөлмеде де кафель плиталарынан экзотикалық құпия орын жасап қоюға болады. Ұрылардың егер уақыты көп болса, кафельдің бәрін ұрғылап, арғы жағында жасырылған дүние бар ма жоқ па тексеруі мүмкін. Ал олар асығыс болса, бұл құпия орынды қарап шығуға қолдары тимейді. Әрі қарай көретіндеріңіз, қолының сұғанағы бар жандар қымбат заттарды жымқырып кету үшін ештеңеден таянбайды. Ұры алаяқтардың сан түрлі айла құлықтарының бетін ашатын боламыз. Ұрылардың бөтеннің сеніміне кіріп алатын тағы бір түрі бар. Аңғал пәтер қожайындары мұндайларды үйлеріне өздері кіргізеді. Ал түрлі сылтаумен үйге енген олар бірден әрекетке көше бастайды, яғни тонауға кіріседі. Бағила Серікбаеваның есігінің қоңырауын басқан бір сүйкімді қыз су тазартатын фильтрді көрсетпек болды. Ештеңеден сезіктенбеген әйел оны үйге кіргізіп, ас үйге алып барды. Қыз болса, үстелдің үстіне құрылғыларын шығарып, суды тазартқандай айла шарғы жасады. Сосын бірнеше минуттан кейін үй иесіне әлгі суды ішіп көрді ұсынды. Бір жұтым жұтқаны солақ еді, көз алды бұлдырап кете барды. Алаяқтар жұртшылықты алдау үшін түрлі құралдарды пайдаланады. Солардың бірі ол клофелинді қолдану. Әлгі әйел есін жиғанда қасында жаңағы қыздың жоқ екенін және ол өзімен бірге үйдегі бағалы заттарды ұрлап кеткенін байқады.
Опасность заключается в том, что они могут... Олардың тек тонау ғана емес, қастандық немесе зорлық-зомбылық жасауа дейін баратындығы алаңдатады. Сол үшін абай болған жөн. Үлкен жастағы азаматтарға айтатымыз, бөтен адамдарды кіргізбеу керек. Олай болса, есігіңізді ашпас бұрын, босағыңызда кімнің тұрғанына жеті мән беріңіз. Келіп тұрған расымен де сантехник пе, әлде полицей ме? Ең дұрысы, есігіңізді кім көрінгенге аша бермеңіз. Үйде ешкім жоқ. Маңызды кеңестерге құлақ түріңіз. Егер үйде отырғаныңызда есігіңізді біреу кілтпен ашуға әрекеттеніп жатса, оны қымтап қоюға тырысыңыз және тәртіп сақшыларын шақырыңыз. Өтіп бара жатқан адамдардан терезеден айғайлап көмек сұрауға ұялмаңыз, себебі қылмыскерлер айқай-шудан қорқады. Егер пәтеріңізге оралғанда ұрлықшылардың құрбаны болғаныңызды сезсеңіз, тез арада полицияға қоңырау шалыңыз. Ал өзіңіз шашылып жатқан заттардың ешқайсына тиіспеңіз. Әйтпесе айғақ заттардағы саусақ іздері өшіп қалуы мүмкін. Сақтансаң сақтаймын деген сіздің барлық сақтық шараларыңыз ұрылардың бұзалмас қамалы болсын. Сөйтіп тауы шағылған олар қолдарын бір сілтеп, олай боларын кім білген деп жөндеріне кете берсін. Келесі аптада жүздескенше, өздеріңізге абай болыңыздар.